Мынау біздің Евразия университетінің ғылыми кеңесінің шешімі бойынша, біздің ректорымыздың шешімі бойынша осы университетімізде Войтех архитектурасының ғылыми зерттеу орталығын ашып беріп жатыр. Biz ulu dalamızda kanşa arşitektural eskirkişleri var. Yer astı eskirkişleri var, yer üstü eskirkişleri var. 5000 yıl burunqı jasalma arşitekturalarımız var. Sıraların ğılımı zertu jumıstarını jasalımız gerek. Biz jaŋa arşitekturanı bastawımız gerek. Ötkeni jasalıp atqan arşitekturamız qala qurulusu bolsun, aul qurulusu bolsun, onun barlığı keŋes ökümetin kezindegi qalıptasqan arşitekturalar. Sonra bizim oylaw qabiliyetimiz sol deŋgeyde qalıp ketti dağına bizim täwelsizlik kezindegi әлігі ой өрісіміздің кеңгегіне солар дұрыс келмей қалды. Сондықтан біздің мақсатымыз осы өзіміздің ұлы дала мәдениетінің өзінің дәстүрі бар екендігін, өзінің тарихы бар екендігін, оның әлігі архитектурасы бар екендігін дәлелдеу үшін осындай біздің осындай орталық керек болады. Архитектурада әлем шежіресі, ол әндер мен аңыздар үнсіз қалғанда сөйлейді. Google. Сырдарияның аңқасы кепкен арнасы жаңа дарияның батысындағы кең алқапта Баландекі деп аталатын сақ кесенесі бар. Зерттеушілер оны біздің заманымызға дейінгі 6-2 ғасырларға жатқызады. Сәулеттік нысанның сәні ерекше. Ол күмбезді болған. Бұған дейін әлем ғалымдары ең алғашқы күмбезді ғимарат біздің заманымыздың 1-ші ғасырында Римде салынған деп келген еді. Баландекі ескерткіші бұл тұжырымды өзгертті. Жалпы Сыр өңірінде Сырым бойына бұққан мұндай ескерткіш өте көп. Атақты архитектор, елтаңбаның авторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, қазіргі таңда Евразия ұлттық университетінің профессоры Жандарбек Мәлібекұлы сол өркениет ошағында дүниеге келген. Оның туған жері Жаңақорған ауданындағы Екпінді ауылы, 2000 жылдан аса тарихы бар қан ордалық қала Сығанақтың іргесінде орналасқан. Бұнда тарихи сабақтастық бар. Себебі ол жаңағы Сығанақта Құтып деген керемет ақын өмір сүрген. Құтып ол Құсылау жырының авторы. Біздің қазіргі тіліміздің бүкіл байлығы, көркемдігі оның бәрі Құтыптың Құсырау шырында тұрып тұр. Енді сол Сығанақта Сәйіп Сарай өмір сүрген. Сәйіп Сарай ол Алтын Орда мемлекетінің ең бірінші астанасы Сарай шаһарында туған. Одан кейін Сығанақта өмір сүрген. Одан кейін Сығанақтан кейін ол Мысырға барып өмір сүрген. Ауылда Сығанақтың бер жағында 4 шақырым жерде алпамыстың қалыңдығы гүлбаршынға құрылған көк кесене бар еді. Сол көк кесене 1926 жылдары оның несі бар еді. Бұзылып тұрған күмбезі, порталы бар сияқты еді. Кейін айналасына күріш еккеннен кейін сол күріш еккесін сол жаңағы көк кесенің қыштарын, басқаларын сол сөздерге қоныстанған халықтар алып кетті дағына ол қазір орнында тек қана фундаменті қалып отыр. Бірақ сол кездің өзінде көк кесененің неге көк кесене деп аталатыны туралы ойландыратын еді. Марко Поло айтады, көк кесене келіп, бұл осы Орта Азия бойынша мен көріп жүрген қалалардың ішіндегі ең көркемді, ең әсем осыны архитектор туынды деп айтып кеткен. Неге көк кесене болатын себебі десеңіз, біздің Қаратауда тастар бар. Өзі еритін жағы 30-40 жыл. Сол тастарды ертіп, сол терракоттың үстінде салып, құйып ертіп, күйдіріп,
kaytada şağın gezdi, sonun betinde kraska jokat eken. Sonra bak, taktaşıların alğaşı şığı tarihi olsan de boylayın. Kök kösenlerinin gözünün planirovşini reşim deydi oca, nesi şeşime partalı var, kök kümbez, sırtı kök. Bırak sırtında kabırgalar, şimdi ben de biz keyizliğimizde keregesi yaktıp kıpışa kalan. Ol Kazak arkitekturasında en algı kaytalanmaz tuğunda. Халқымыздың сұлулық туралы талған түсінігі, дүниені сұлулық заңдылықтарымен еру мүмкіндігі негізінен осы киіз үй арқылы көрініс тапты. Ақселеу Сейдімбек, жазушы, ғалым, этнограф. Yıl bırın kizi toralı kılım esirte hocam şasağın kezinde şimdi ben de bizim Kazak'tan kizi öde yerte kezinde şimdi 4-5 yıllar bunu kalpteskan ekende şimdi ben de ben aytar edim o da kizi fundamentalde jağa sonda bir keremet bir tuğundu bak tabuladı. Arkitekturada mesela organikalık arkitektur degen bar, funksiyonal arkitektur degen bar. Sol arkitektur batısta Amerika'da mesela sırtkı kengistik ve iç kengistik neğiliş baylanıştır için jağı kadar aynalı, jağı vitraj aynalı nesil koyat. Ama bizde, bizde kezimizde ol nesil bayağıdan kalpasın. Bizde o kezimizde ornastıran kezde bir jasıl yerge, jusanın üstüne, немесе бұлақтың жағасына қойып жағы үзікті немесе торықты бұл ашып қойған кезде сол сырттағы әлгі жусаның иісі мен іштегі жусаның иісі аэрация алмасып тұрып мына шаңырақ алқы шығып кетіп отыратын болған. Сондықтан шаңырақтың несі бір жағынан мынау вентиляция деп жатыр ғой, солардың рөлін атқарған. Қазақтың киіз үйі құрылымдық жағынан осы уақытқа дейін көшпелі халықтардың бірде біреуі асып түсе алмаған баспананың ең жетілдірілген түрі. Сергей Руденко, археолог, антрополог, этнолог. Сонау бағзы замандардан, кешегі 20-шы ғасырға дейінгі аралықта Қазақ даласына сапарлап келген шетелдік саяхатшылар мен ғалымдардың көбі киіз үй туралы жазып қалдырған. Сол тарихи деректердің ортақ тұжырымы Қазақтың киіз үйі экологиялық, экономикалық және философиялық мәні жағынан теңдессіз баспана дегенге саят. Халқымыздың тектілік феномені де осы қарашаңырақпен байланысып жатыр. Әрідегі Керей мен Жәнібек, Тәуке Абылай хандардың, берідегі Абай, Ахмет, Қаныш Мұхтарлардың кіндігі осы киіз үй ішінде кесілген. Қазіргі кезде силастық, тіл мәселесі бойынша деформацияға ұшырадық. Сосын жаңағы қазіргі құрылып жатқан үйлердің ішінде ешқандай төр жоқ. Барлығы бір столдың айналасында, ол столдың айналасында сенің үлкен қонағың барып кішкене араласып отырады дағыны. Араласқаннан кейін сол кеңістікте аралас пікір пайда болады дағыны. Сені құрметтеген, құрметтеу несі мәртебесі
деформация ұшырай деген. Ал мына жерде кеңістік бар. Сол кеңістікте сен үлкен кісі отырасын жер, атана отырасын жер, ақсақал отырасын жер, жаңы келін зонасы деген зонаға бөлінген кезде солар өздері шешіп отырған. Сондықтан сол нәрсе бір жағынан бірлікті, тұтастықты білдіретін болса, екінші жағынан осындай тәрбиелік мағынасы бар, үлкен философиялық мән жатыр. Жандарбек Мәлібекұлы темір жолшының баласы. Темір жол саласы соғыс кезінде екінші шеп саналған. Сол қым-қуыт тіршілікті көріп өскен ол, қолына қарандаш ұстағаннан бастап, паровоздың суретін салуға бейім болады. Бала Жандарбек алдына суретші боламын деген үлкен мақсат қояды. Алайда оның бұл арманға жету жолы оңай болған жоқ. Поездың келгенін асыға күтіп, елегізіп өскен бала ата-анасынан ерте айырылады. Мен әкемді қазір осы уақытта кейін аңсаймын, шынын айтқанда. Өйткендегі менің балам осындай болды деп мақтана алмай кетті де. Сондықтан ол кісі мен 15 жасымда кеткен болса көре алмай кетті демекшім де. Мен әкем осы 1910 жылдардан бастап жаңағы Түрксиб темір жолына кірген, содан бастап қайтыс болғанға шейін 56 жылдар қайтыс болған. Соғытыға шейін темір жолда істеп өтті. Бұл еңбекшіл кісі болды. Еңбекшіл кісі болды. Сосын бұл кісінің айналасында көп кісілер болды. Мың біртін жазған Қалмақын Әбдіқарым достары болды. Сосын Тұрмағамбетов Лев достары болды. Нартайбегі Жантар бізге келетін еді. Кейін кезде мына біздің үйге Жамал Омарова түсетін болды. Өйткені біздің ауылда детдомдар бар еді. Өзі бірақ комната. Сонда да болса сол көп келеді. Шешем, апам 5 жасында қайтыс болып кетті. Біздер Жандарбек, Айдарбек, Жандарбек, Сәрсенбек деген балдар болдық. Ол кісінің қазір суреті жоқ, бірақ көзім алдына елестейді сол 5 жасындағы. Көршілер нелер неғып айтады ғой, күләнданың дастарханы, күләнданың тамағы, күләнданың не деп айтып жатады. Соны әлі есімде. Әкешісін ерте айырылғандықтан өзінің жаңағы рухы болады. Сол оқуға түсем деп бір кезде жаңағы ол кезде ана Пионерская правда деген газет шығатын. Соның бір нөмірінен мынау Ташкентте көркем өнер училищесіне абитуриенттер қабылдайды деген хабарландыру көз шалады. Соны көреді де соған дайындалады. Сонымен жазда бұл жаңаға 10 мың кесек саман кірпіш құйып, 10 мың сом ақша табады. Соны шығындамай, соны жаңаға соған билет алады да, пойызға отырып, Ташкентке тартып отырады. Жандарбек Мәлібекұлы Ташкентке жетіп, көркем сурет училищесіне барса, құжат тапсыру мерзімі өтіп кеткен екен. Енді не істерін білмей ойға батқан оған, пойызда танысқан сапарласы жөнсілтейді. Политехникалық институттың сәулет өнері факультетіне құжатыңды тапсырып көр дейді. Жандарбек Мәлібекұлы жеті емтиханнан да сүрінбей өтіп, оқуға түседі. Бірінші курстан бастап күндізгі түскендерді құрылысқа айдады. Не себебіме қарай мен Грециядан жер аударған партизандардың бар, сол партизандардың бригадасына түсіп қалдым. Олар үштіқа түрмен айналысады екен. Соны Сумилидис деген полковник, подполковник пе, сондай сол кісінің қолында болып, сол кісінде мен штукатур мамандығын игердім. Үш жыл жұмыс істеп, азанда 8-де барасың, кешкі 5-те қайтасың, 7:30-да институтқа келесің, 10:30-ға шейін оқисың, сол қайталана бересің. Бір жағынан жақсы болған себебі жұмыс істеп қаражат болды, стипендия аласың, сосын жұмыста тәжірибе мол болды. Жандарбек Мәлібекұлы еңбекпен оқуды ұштастыра жүріп,
1965 жылы жоғары оқу орнын ойдағыдай аяқтайды. Өзбек тарапы диплом алғаннан кейін 3 жыл сонда жұмыс істеуді шарт етіп қойған. Соған орай ол еңбек жолын Ташкентте бастайды. Бас ғылыми инженерлік қала құрылысын жобалау институтына жұмысқа орналасып, шеберхана жетекшісінен бас сәулетшіге дейін көтеріледі. Жандарбек Мәлібекұлы Ташкент, Самарқанд, Әндіжан, Ферғана, Наманған, Ангрен, Нүкіс секілді қалалардың сәулетіне қосқан үлесі үшін Өзбекстанның еңбек сіңірген сәулетшісі атанады. Өзбекстанда көп игі істер атқарды. Әндіжанның айра вокзалын салуға салысты, Ангрен, Самарқан, Ферғана өңірлерінде зәулім-зәулім үйлер салдырып, өзінің архитектор ретіндегі еңбегін дамыта түсті. Онан кейін Самарқандағы өзбек халқының аса талантты ақыны Хамит Әлімжанның драма музыкалық театрын салуға да атсалысып үлесіз. Ташкенттегі Төле би менен оқысының рухани ұстасы болған Хайхан Тауыр деген кісі, одан үш ғасыр бұрын өткен кісі, соның жанында мешіт салдыруға үлкен атсалысып, қазір жұрттың барлығы соған барып намаз оқиды, мешітке барып тәуе етеді. Тоқсан үшінші жылдары Төле би бабамыз жетінші ұрпақтары белгілі академик, математик Кәлменов Тынысбек Шарипович келіп, аға, мынау Ташкенттің ортасында жатқан мынаның ішінде біздің Қарлығаш би деп аталады, осы біздің бабаларымыз Төле би болып шығады, осының әлгі реконструкция, реставрация қалай жасаймыз деген сұрақпен келді. Соны жасаған кезде, сіз неге Төле би деп айтасыз? Неге ол Қарлығаш би, оның ішінде бірнеше адам жатыр деп, анау Өзбекстанның археологтары, архитекторлары деген сияқты солар маған сауал қойды. Тікелей Галина Анатольевна деген, соның қолында мен жұмыс істеген едім. Ол Галина Анатольевна болса, Орта Азия Өзбекстан қалаларын бәрін зерттеп шыққан археолог. Сол археологқа барып сұрадым, мынау жатқан біздің Төле би бабамыздың кесенесі. Ол айтады, неге Төле би бабаның кесенесі? Бұл Қарлығаш би. Өзбекстандағы ескерткіштердің, мавзолейлердің, кесенелердің барлығының купольный системасы біздің қазақстандықта емес. Сіздерге мынандай, әлгі Бұқараны алсаңыз да, Самарқанды алсаңыз да, осындай болып келеді деп олар көрсетіп, Қазақстандағы архитектураның ерекшеліктері күмбезді болып келеді, шатровый болып келеді деп айтқаннан кейін барып тоқтады сөзге. Жандарбек Мәлібекұлының білімі мен білігінің арқасында Ташкенттегі Төле би кесенесі қайта жаңғыртылды және мәрмәр тасқа бабамыздың есімі жазылды. Сәулетші сондай-ақ Нұратадағы Әйтеке би кесенесінің сәулеттік жобасын жасады. Бұлардан бөлек Ташкенттегі Қазақстан мен Қырғызстан елшіліктерінің ғимараттары да Жандарбек Мәлібекұлының қолтаңбасы. Ташкент қаласы ол қазаққа, жалпы түркі дүниесінің ортақ қала. Сол жерде оқып, бір кездегі алаш зиялыларының армандаған арманына жетті деуге болады. Ең алғаш сол жерде біздің университеттеріміз сол жерде қалыптасқан. Қазіргі Абай университеті 18-ші жылы жай курс ретінде Ташкентте ашылды. Қазір арада қаншама жыл өтті, бір ғасырдан астам жыл уақыт өтті. Сол жерде Жандарбек Мәлібекұлы оқып, бір кезде алаш зиялыларының табанының ізі қалған жерлерде солардың тағылымы деуге болады, солардың рухы деуге болады, оны бір жаңа кезеңге шыңдады. Сондықтан елтаңбаға бәйге жарияланған кезде бұл кісінің қатысуының өзінде сондай бір символикалық рәміздік негіздер бар. Киіз үйіміздің тарихы
жылқы өсіру мәдениеті, жылқы мәдениеті, шаһар мәдениетінің тарихы 5000 жылдықты қамтитын болса, мына ел таңбадағы осы. Біз ежелден ұлы даланың мұрагерлеріміз. Солардың жалғасымыз. Сондықтан да мемлекеттік елтаңбада осы біздің тарихымыз аса көркем түрде бейнеленген, сипатталған. Бұл шын мәнісінде эпопея, шын мәнісінде эстетика, философия. Мемлекеттік елтаңба ол рухтың кітабы. 1992 жылдың 1-ші қаңтарында мемлекеттік рәміздерге байқау жарияланды. Ташкенттегі жобалау институтының бас архитекторы болып жұмыс істеп жүрген Жандарбек Мәлібекұлы бұл хабарды бір айдан кейін естиді. Ести сала, ол өз нұсқасын жасауға белсене кіріседі. Сәулетші, қазақ мемлекеті енді құрылған жоқ, ол қайта жаңғырып жатыр деген идеяны елтаңба арқылы жеткізуге тырысады. Оның жобасы байқауға қатысқан 300-ге жуық жобаның ішінде нөмірі 173-ші болып тіркеледі. Қазақстанға аттанардан 3 күн бұрын біздерді үйіне қонаққа шақырды. Міне сол дәмнің үстінде ел таңбасының барлық сырын, қалай шыққан, не мәселелерді көтерген философиялық ойларының барлығын біздерге ашық айтып түсіндірді. Сонда Жандарбектің соншалықты қазақтың тарихын, салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, философиялық мәселені ойлау дүниелерін жақсы меңгергендігін ел таңбаның барлық қырларында көрініп тұрғандығын айтып, дәді риза болдық. КамАЗ жалдап, Шымкенттен КамАЗ жіберіп, астына текемет төсеп, көрпеше салып, жаңағы 2 метрлік керіп жаңағы елтаңбаны жоғарғы совет соны жасап әкелгендер жобасын соны. Соны барып жаңағы жоғарғы советтің алдына түсіріп жатса айтады дейді жаңағы. Жұмабек қайным айтады да, ой, біздің Қазақстанда елтаңбаны жасайтын адам болмағандай Ташкенттің бір өзбегі жасап кепті деп айтады дейді. Сосын Жұмабек қайным айтып берген сон. Сосын мен айттым, ағалар не деп тұрсыздар? Біз Ташкентте тұрған мен өзбек емеспіз, біз қазақпыз деп айтты дейді. Мынау ағам жасаған деп сөйтіп айтыпты да. Жандарбек Мәлібекұлының нұсқасына жоғарғы совет депутаттарының кейбірі қарсылық білдірген. Біреулер киіз үй керек емес, ескі заманды еске түсіреді десе, екіншілері қошқар мүйіз көшпелі деген мағынаны білдіреді деп шүйлігеді. Үшіншілері жұлдызың жансын дегенді меңзейтін жұлдызды совет одағының белгісі деп түсінеді. Алайда Жандарбек Мәлібекұлының бұл қазақтың болмысы деген идеясын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев және Әбіш Кекілбайұлы, Салық Зиманов, Сұлтан Сартаев сынды қайраткерлер қолдап, қорғайды. Ақырында алғашқы нұсқаға 266 депутаттың 237-сі дауыс береді. 1992 жылдың 4-ші маусымында Жандарбек Мәлібекұлы жобалаған мемлекеттік елтаңба қабылданады. Назарбаев ұнатыпты да сол түскен нелердің ішінен таңдап, осы елтаңбаны қабылдаңдар, маған ұнап тұр деп. 200 елде болдым, бірақ бұндай елтаңбаны көрмедім деп. Бірақ енді қанша талқылау болды білесіздер ғой. Бір келінім бар тұғын сол неде, телефон факсте отырған, жылайды дейді. Аға өткізбей жатыр, үш дауыс жетпей жатыр дейді та. Өтпей жатыр, не істейміз? Қарсы болып жатыр, үш дауыс жетпей жатыр деп. Сосын әйтеуір талқылап, соны жаңағы сөйтіп соңында әйтеуір қабылданыпты ғой. Қатар шапқан қос тұлпар, ай астында қазақ үй. Қалықтаған жас сұңқар, шарықтаған таза күй. Бұл таңбасы елімнің, елдігімнің белгісі. Мұнда да бар ерлігім, мұнда да бар жер күші. Қара шаңырақ ел күні, асқақтатып тұр мұны. Ел таңбасы елдігім, елдің тыныш тірлігі. Европаша түсінікпен қарағанда Жәкең ұлтшыл. Аға мына елтаңбаға қарап, қандай патриот екен, қандай елшіл екен, қалай тарихи отанына сүйіспеншілігі бар екен сезуге, көруге болады. Жәкең 80-ден асса да бүгінге дейін өзінің сөздерінде айтып жүреді, мен өзімнің отанымда қарумен болсын, басқа
тәсілмен болсын қорғауға дайынмын деп отырған азамат. Мен өзім Гертің астына астына отырамын, отырғаннан кейін кіргеннен кейін құрметті қонағымыз төргешіңізді төр көрсеткен кезде төрімізде қазақтың өзінің домбырасы, үкілі домбырасы тұру керек деп ойлаймын. Сондықтан үкілі домбыран келіп себебі содан. Содан кейін мына шетінде жағы қамшы, ана тобылғыдан жасалған 16 өрімді, 32 өрімді қамшылар тұру керек. Өйткені ол биліктің белгісі. Ал мынау сіздер көріп отырған мынау кереге бұл жағы алты қанатты үйдің бір қанаты сол осы жерде қолданып отыр. Сондықтан соның алдында отырып, төрге отырғызып, екі жағында отырып, мына жерінде қазақтың дастарханын қойып, сол жаққа әлгі сыйластық мектебінің бір сипаттамасын көрсеткіміз бар. Сәулетші 2001 жылы елге оралып, елордада еңбек жолын жалғастырды. 20 жылдан астам уақыт ішінде ол бас қаланың дамуына үлес қосты. Шәкірт тәрбиеледі және ғылыми жұмыстармен дайналысты. Соның нәтижесінде ғалым ұлттық мәдениетімізді заманға сай дамытуға арналған ойтек архитектурасының негізін қалады. Жандарбек Мәлібекұлының 80 жылдық мерейтойы қарсаңында ашылған бұл шеберхана сол концепцияны іске асыруға бағытталған қадамдардың бірі. Мен әр уақыт айтамын сіздерге, мына төрт бұрышты заң құнытты немесе сондай нәрсені істемеңдер. Өйткені заң құнытты деген нәрсені ойлансаң, сен ойың заң құнытты болып қалады, ойың тұйықталып қалады, сондықтан оның еркіндік болмай қалады. Ал логиканы қай жақтан өзгертеміз? Мына егер бес шатыр бұрынғы қалалардың орнын алып қарасаңдар, сонда әр уақытта алдын көріп отырамын, кеңістікті көріп отырамын, даланы көріп отырамын, жан жағын көріп отырамын, табиғатты көріп отырамын, жаңағы ландшафт дейді ғой, солар көріп отыру үшін ашық болу керек. Сондықтан ашық еркіндік архитектура негізін сендер жалғастыруларың керек. Мысалы мені толғандыратыны, мысалы қарттар үйі, 87 қарттар үйі бар екен Қазақстанда. Соларда мыңнан астам қарттар соны жасайды. Қарт деген ол біздің қазақ несі бойынша түсінігі бойынша халықтың қазынасы. Енді қазір ажырасу нелері көбейіп кеткен. Осындай нәрселердің барлығына не кінәлі, орта кінәлі. Біз ескі менталитетпен, ескі оймен совет үкіметіндегі норматив документтер жүріп жатқаннан кейін бұл біздің тәуелсіздігіміздің даму процестерін сәйкес келмей қалды. Сондықтан біздің өзіміздің ұлттық дәстүрімізге сәйкес ұлттық архитектурамызды қалыптастыруымыз қажет деп ойлаймын. Жандарбек Мәлібекұлы киіз үйдің функциясы арқылы заманауи тұрғын үйдің құрылымын жасап шыққан. Мәселен, мынау үш ұрпаққа арналған пәтердің жобасы. Бұл үш зонаға бөлінеді. Біріншісі үлкен үй, екіншісі жас отау, үшіншісі ержеткендер мен бойжеткендер зонасы. Осылайша киіз үйдің тәрбиелік мәнгейі, төр, сол жақ, оң жақ және от орны сынды бөліктері қамтылған. Біз уақытында панельный үйлерде 6 метр квадрат кухня болды. 6 метр квадрат деген сөз 2 метр 3 метр. Ал ол жерде қандай енің тұрады? Сол ене мен кенің арасында келіспеушілік сол кухнядан отбасынан кеп шығады ғой. Сондықтан сол нәрсенің технологиясы басқаша болу керек. Содан кейін үйге кірген кезде мен айтар едім, біз қазақтар босаған берік болсын, келген кең болсын, әлгі шаңырағы биік болсын деген. Ал сен үйге кіргенде сен босағадан кіріп барасың. Босаған кіргеннен кейін қазір прихожий дейді ғой, кіргеннен кейін сен құда ма басқа ма
1 metr 10 cm kenetin prihojide topurup talasıp ya yine ne almay jatasın? Kimni kim ekan bilmay jatasın? Demek bizim ana bosağamız başqaça şeşinu kerek. Қазақта рушылдық болуы мүмкін емес. Оны болдырмайтын тетікті ата-бабаларымыз жасап кеткен. Өйткені менің шешем, әйелім, келінім басқа жүзден. Сонда басқа жүзден болған үшін шешемді, әйелімді, келінімді тәрк етуім керек пе? Оған бару мүмкін емес. Қазақта рушылдық, жүзшілдік бар дейтін адам қазақ ұлтының ішкі этножаралым тетігін, механизмін білмейтін көрсоқырдың нағы өзі. Ақселеу Сейдімбек, жазушы, ғалым, этнограф. Елтаңбадағы тұлпар бейнесін 7 сақинаға бөлген, дұрысында 7 сақинамен біріктірген Жандарбек Мәлібекұлы, ойтек архитектурасына да осы философияны өзегетіп отыр. 7 сақина тектіліктің таңбасы. Қазақ халқы 7 атасын біліп, 7 атаға дейін қыз алыспаған. Сәулетші заманауи қазақ архитектурасын осындай таным түсініктері негізінде жаңғыртуға талпынып жатыр. Қазбек би, Төле би, Әйтеке билер 10 жасында, 12 жастарында әлгі билік жасаған. 10-12 жасында билік жасау деген сіз қазіргі 10-12 жастары ол жыламай тамағын ішпейді. Ал сол кезде олар өзінің даналық нелерін неғылған. Сонда бізде даналар өте көп Қазақ қаласында. Сонда мен айтар едім, 12 жасқа шейін балалық шақ кезінде ойнап жүріп, даналық мектебін бітіру керек. Біздің ойтек архитектурасына түсетіндер, ендігі жолы осы біздің әлгі өзінің билеріміз бар, даналарымыз бар, соларды суреттерін салып, өздерінің даналық, ақыл ой парасатын жетілдіру керек. Сонда ғана барып, ол өзінің елінің, жерінің, әлгі аталар бабаларын қалдырған, олар кім екендігі түсіне бастайды деп ойлаймын. Сол үшін керек болып отырсыз. Күні бүгінге дейін, сәулетші немесе суретші боламын деген студенттердің алдынан грек мифологиясы шығады. Олар осындай мүсіндерді бейнелеу арқылы әсемдік пен үйлесімділікті үйренеді. Жандарбек Мәлібекұлы да архитектура өнеріне осылай келген. Ал енді ойтек архитектурасының бір мақсаты осы үрдісті өзгерту. Қазір кезде енді тәуелсіздік алғаннан кейін мақал жақсы, олардың барлығы енді дүниесіне белгілі, ол енді классикалық үлгідегі сондай туындылар. А бізге немене, біздің немізді ой өлшемімізді дамыту үшін, ой өлшемімізді жастарға беру үшін неге біз Абайдың суретін салдырмаймыз, неге біз Шәкәрім суретін салмайды? Біздің Қыз Жібек те бар, әлгі әсемдікті білдіретін мысалы. Біздің батырларымызды суретін неге салмаймыз деген ой келді дағына, қазір ойтек архитектурасында сондай білім саласы бойынша даналық мектебінің бағыты ашылып отыр. Жандарбек Мәлібекұлы соңғы кездері Абай кітабын жиі қолға алып жүр екен. Ондағы мақсаты Абай архитектурасын қалыптастыру. Жалпы ойтек дегеніміз қазақ ойшылдарының мұрасы, күйлері мен қолданбалы өнер туындылары сынды құндылықтарынан тамыр алатын архитектуралық шешімдер екен. Абайдың архитектурасы шын мәнінде біздің архитектурамыз ішіндегі ең төресі, төбесі биік деп айтуға болады. Сондықтан қанша біз Абайды оқыған сайын біз өзімізді дәстүрімізге, табиғатымызға, мәдениетімізге, әдет-ғұрпымызға терең гене береміз. Мысалы қараңыздар, жазғытыр қалмайды қыстың сізі, масатыдай құлпырар жердің жүзі, жан жануар адамзат амталаса атанадай елестіріп күннің көзі. Қазір сондай бір
Наурыз айында, жаз айларында сондай керемет табиғаты көріністер болады. Сол табиғаттардың көріністері арқылы біз жаңа архитектура дегенде бұл әлгі бір сарай, бір үйлер сондай сияқты неғылады. Олар бәрі құрылыс. Архитектура деген ол өнер. Біз сол өнерге жетуіміз керек. Ал өнерге жету үшін үлкен шеберлік керек. Осы жағы ойлау қабілетің, сана қабілетің сонда ұлттық мүддеде жатса, сонда ол архитектура басқаша шыға береді. Сонда тектілікке үйрету үшін бірте-бірте әлгі сананы өзгерту керек, парасатты өзгерту керек. Сонда ақыл соған қарап жұмыс істей бастайды. Қаламыз біз тамаша, бірақ қоғамның дамуында қалалар өзгеріп, дамып тұрады. Қала архитектура мемлекеттің айнасы. Оның экономикалық көрінісі, мәдени көрінісі, рухани көрінісі. Біз осыны қарап отырып, шын мәнінде мына бизнесмендер, жаңағы ақшасы көптер осыны бірінен соң бірін қалан салып кетті дағыны. Бәрі бол анау жеткізе алмай тұр, бірақ соның арқасында ешқандай рухани не қалмай барады. Архитектураға жақындану деген болады. Интернационализм деген бар, стиль деген бар, модернизм деген бар. Сол мынау әлемді кезінде жаулап кеткен. Сондықтан бір келкі барлық әлемде сондай салып, содан кейін кейбіреулер олардан бас тартты. Біз де содан бас тартамыз, себебі біздің ол барлық мүмкіншілігімізді ескермейді. Біздің жаңағы пиғылымызды, дәстүрімізді, ойымызды тағы-тағы деген сияқты. Сондықтан біздің өзіміздің ерекшелігімізді жасауымыз керек архитектурада. Бұл кісі ұлттық архитектура саласында маман тәрбиелеп жатыр. Жастарды өзінің идеясына топтастырып жатыр. Жандарбек Мәлібекұлын бір кезде елтаңба авторы ретінде ғана білсек, енді ұлттық сәулет өнерінің жаңа кезеңін анықтайтын тұлға ретінде біле бастадық. Ол кісінің ойтек тұжырымдамасы ұлттық архитектураның бастауы деуге болады. Ойтек, ой, ою, тек, жалпы еліміздің тектілігі, арғы бергі байланыстар, сабақтастық осының бәрі де көрініс табады. Жандарбек Мәлібекұлының осыншама жетістікке жетуіне және осы күнге дейін талмай еңбек етіп жүруіне Ақшай апамыздың да үлесі бар. Олардың жарасымды ғұмыр кешіп келе жатқанына биыл 53 жыл болды. Екеуінің Серік, Нұрлан, Досжан атты үш ұлынан 10 шақты немересі бар. Серік пен Досжан әке жолын жалғастырып келеді. Ағаңызбен 1968 жылы таныстым. Бұл кезде мен институт оқитын, Қызылорда қаласындағы пединституттың ағылшын тілі факультетінде оқығам. Сонда ағаңыз жаңа немере қарындасыммен бірге оқыдым. Ол маған құрбы болды. Сол құрбым арқылы таныстым. Әр жұмада Ташкентте пойызға отырады, кешкі пойызға. Азанда Қызылордаға келеді ол пойыз. Азанда келеді, мен мектепте сабақ беріп жүрем. Мектепке келіп терезесінен қарап тұрады, мен шыққанша. Сосын шығамыз, екеуміз сосын қарындасының үйіне барамыз. Отырамыз, сұхбаттасамыз, сосын жексен бүгін кешке пойызға отырып, қайтадан қайтып кетеді. Сонда жұмысындағылар әзілдеп күледі екен. Ә, сен не Ташкентте сонша қазақ қыздар бар ғой, енді ол кезде қазақтар көп оқыды ғой, ақта транспринста қазақтар болды. Технологияда қазақтар көп оқыды. Қазақ қыздар көп қой, неге сен сонша қызларды қатынай бересің десе, үндемейді екен, білмеймін әйтер. Апта сайын жұма күні келеді, жексенбі күні қайтадан қайтып кетеді. Жексенбі күні жұмысында болады. Сөйтіп бір жыл қатынап жүрді ғой. Ана, бір сауықш. Айрат деген осындай. Елдің байлығы ғой бұлар менің. Менің қалымыз елімнің байлығы, мемлекетімнің байлығы. Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден. Әлихан Бөкейхан. Ағамыздың мерейтойына байланысты тармаша конференция өтті. Мемлекеттік рәміздер және ұлт архитектурасы деп аталды. Бұл конференцияның сөйленген азаматтарда Жәкеңді Жандарбек ағамыз жан-жағынан сипаттады. Жандарбек Мәлібекұлының ең ерекше қасиеті мінезге бай адам.
салмақты, кең. Жалпы қазақ даласының кеңдігіне парапар мінездер бар. 2000 жылдардың басында Евразия ұлттық университетінде проректор болып қызметімде жүрдім. Сол кезде сол кісі пәтер жалдап жүрді. Өзінің пәтері жоқ, қарапайым адам, елтаңбаның авторы болып тұрып, акиматқа, президент әкімшілігіне хат жазып, немесе звондап, маған пәтер беріңдер деп айтып көрмеген қазақтың мықты азаматы. Ол Ташкентте де сол 40 жыл істегенде де біз көрмейтінбіз ол кісіні. Азында ерте кетеді, кешке келеді, сенбі жексенбі күнде жұмыс істейді. Ол кезде мынандай не жоқ қой, компьютер деген. Үйге келіп те істейді конкурсы жұмыстарды, мысалы залға барлық қағаздарын жайып тастайды. Лоджиымыз бар, бір 6 метрлік. Лоджияда жатады жартысы, мына залда столдың үстінде сөйтіп сызып береді. Ой, үйдің бәрін қағаз толып кететін сондай. Сөйтіп жүріп, көп нелерге атаққа ие болды. Бірінші дәрежелі барыс ордені мен Мәлібекұлы Жандарбек Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры. Аса мәртебелі президент, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы. Мына елтаңбамыз, байрағымыз әр уақытта биік бола берсін. Сіздің өткен жолға жолдауыңыздағы оның архитектурасы басқаша. Мен енді архитектор есебімде әлеуметтік архитектор дейміз, саяси архитектор дейміз. Мысалы, ауылды реформалау, қаланың урбанизация кезінде реформалау, бірақ соның функционалдық және технологиялық алгоритмін жасаудағы жаңа жолын ашып беріп отқаның үшін сізге үлкен рахмет айтып отырып, біз сіздің потенциал күшіңіз, біз сізге, сіздің әр уақытта сіздің қасындамыз. Сондықтан сізге үлкен рахмет айтамын. Биыл елдіктің ерен белгісі саналатын мемлекеттік рәміздердің қабылданғанына 30 жыл. Биыл елтаңба авторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі сәулетші Жандарбек Мәлібекұлының туғанына 80 жыл. Қабат келген қос мерейтойда терең мән бар. Өмірге ешқашан өкінуге болмайды. Сен жас кетесің бе, көп жасап кетесің бе. Біз алаш арыстары бар ғой мысалы. Олар көп жасамады. Бірақ елім жерім деп олар да кетті. Сонда сен аз жасайсың ба, көп жасайсың ба, еліңе, жеріңе, халқыңа бір нәрсе жасап кетсең, меніңше одан басқа арман жоқ деп айтамын.